әріпкелдік сипаттағы мақалалары қаулап кетіпті, қаптап кетіпті. Яғни олардың сөзіне сенсек, Америка мен Қытай ортасындағы сауда соғысын бастаған Дональд Трамп Ши Цзиньпиннен қорыққаннан енді жаздым, жаңылдым, қасықтай қанымды шыбындай жанымды қия көр деп, әлден Қытайға тізе бүге қойыпты мыш. Сөйтіп, әлгілер өстіп, жер әлемді лаңғада қып жатыр екен. Бүгінгі біздің бірінші талқылайтын тақырыбымыз шынында Трамп тізе бүкті ме? ақш пен Қытай ортасындағы сауда соғысы осылай таңғажайып, драматикалық түрде, комедиялық түрде Трамптың тізе бүгуімен аяқтай ма? Ендеше Қытай мықты болып, ақш жеңілді ме? Әлде Трамп шынында жұрт айтқандай, мінезі тұрақсыз, жаңағы, алысты ойламайтын, көз алдын ойлап, тұтқиыл саясат жасап, артынан онысы қате болып шегініп жататын адам ба? Бұл бірінші талқылайтын тақырыбымыз. Екінші тақырыбымыз. Христиан әлемі жексенбі күнін қасиетті күн деп, құлшылық жасап, шіркеуінде жаратушысына жалбарынады. Дәл сол жексенбі күні Украинаның Суми қаласына орыстар баллистикалық зымыран атты. Өлген адамдардың саны бірталай көп. Оның ішінде балалар да бар. Жараланғандар тіпті көп. Суми қара жамылды. Баллистикалық зымыран. Бұл аса қуатты зымыран. Енді осы арада бір әңгіме шығады. Мен бұл арада украиндар, орыстардың Белгородына қанша кіргендігін, ал мынау Қазақстанның ежелгі қазақ жері бүгінгі Ресей Федерациясына қарап отырған жердегі әскери әуежайларды украиндар қалай өртегенін, оның бәрін жіпке тізгендей қылып айтып, Украин битті, орыс битті деп отырмаймын. Жалпы менің елдің санасына бір әсер жасайтын бір түйінім, орыс-украин соғысының болашағы не болмақ? Неге Ресей аса қуатты, аса күшті баллистикалық зымыранды Сумиға атты? Неге Украин? Қолында Американың F-16 ұшақтары бар. Американың Патриот 3 ұшақтары бар. Және Голландия бар, Германия бар, басқа елдер тәрбиелеп берген әуе күштері бар. Францияның Сағым бомбалаушы ұшағы бар. Германия берген басқа да әуе қорғаныс жүйелері бар. Ресейдің баллистикалық зымыраны неге тоса алмай қалды? Ал Украин орыс жеріндегі әскери әуежайларға шабуылдауын үдетіп отыр. Себебі Украинаның қолында қазір ең күшті қару дрон болып отыр. Бірақ Ресейдің қолында дроннан әлде қайда қуатты. Украинаның әуе қорғаныс жүйесі қолында бар қазіргі қару жарағының шамасы жетпейтін баллистикалық зымырандар тұр. Демек бұл екеуінің осы текетірес ит жығыс соғысы қай уақытқа дейін жалғасады? Ресей шынында Американың 30 күндік соғыс тоқтату келісіміне құлықты ма? Егер құлықты болса, мынау несі? Ресейде ары қарай шынында бұл соғысты жалғастырып түсетіндей қаржылық, әскери қару-жарақтық, базалық, заттық, материалдық негіз бар ма? Халықтың ауаны қайтеді. Осы мәселені бүгін сіздерге жінтіктеп талдаймыз. Ендеше бірінші бөлімнен бастайық. Айтпақшы, үшінші бөлімізде біз онлайн сұрақ-жауаптарға жауап береміз. Кәдімгі сіздермен интерактивті онлайн сұрақ-жауапты бастаймыз. Бұл лекциямыздың үшінші бөлігі болмақ. Бірінші бөлік. Қытайға Трамп тізе бүкті ме? Біздің жауабымыз мынау. Бұл Трамптың тағы да бір керемет айласы. Ол Қытайдан келетін электрондық жабдықтар, әсіресе ұялы телефон, тағы басқа компьютер сияқты заттарға салынатын кедендік салықты өз қалауымен, өз еркімен ешкімнің әмір беруінсіз
кедендік салықтан жеңілдету туралы, босату туралы шешім қабылдады. Жұрт ойлайды, 145% кедендік салық салып едің ғой дейді. Мұның не дейді? Міне бұл да Трампта өзге саясаткерлерде мүлде кезікпейтін, кезіксе де сирек кезігетін саудагерге тән тактика. Қандай тактика? Трамп шынында жұрт жазып жатқандай Қытайдың өндіретін телефоны мен компьютерсін немесе басқа электрондық жабдықтарынсыз Американың нарығы қаңырап 12 балл жел соғып ұлып кете ме? Халық наразы болып кете ме? Себебі Қытайда iPhone өндіріледі. iPhone'ның меншігі Америка. Қытайда өндірілетін ноутбук және қатты диск сияқты компьютерлік жабдықтар, камера, анау мынау басқа компьютердің бөлшектері, бұның барлығы америкалық компаниялардың меншігінде. Ал Трамптың бұл арада оларға кедендік салықты азайту немесе жеңілдетілген кедендік салықты қалпына келтіру әрбір деңгейін Американың өзінің өндір. Себебі iPhone'ның иесі Американ. Бұл бір. Екіншіден, Трамп осы арқылы бүкіл Қытай халқына бір сигнал беріп тұр. Қандай сигнал? Мен сендерге қаласам кедендік салықты кемітем, қаласам сендерменен сауда соғысын аяқтайым. Бірақ сендердің мына қыңыр, қисық, кертартпа коммунист басшыларың, басы Ши Цзиньпин, аяғы басқа соның айналасындағы кертартпа радикалдық коммунистер менімен келіссөз жүргізуге қыңырайып отыр. Яғни отқа айдасам боққа қашып отыр. Мен жәннаттың есігін нұсқасам, бұлар тозақтан құр қалдым деп басын тозаққа тығып отыр деген сигналды Қытайдың қарапайым халқына, әсіресе Маузидон заман аяқтап, Дэн Сяопин заманы басталғаннан кейін Еуропа мен Америкамен бизнес жасап, қалтасы қалыңдап, кәдімгі еркін нарықтық шаруашылықтың, өндірістің, демократияның дәмін татып қалған Қытайдың орта буржуазиясына, тауар өндірушілеріне, тауар тасушыларына, тауар экспорттаушыларына және Еуропа, Америкамен бизнес қатынасы бар барлық орта табына Трамп осы сигналды беріп тұр. Себебі Қытайдың ұлттық медиасында міне Американың кер тартпа саясатынан, Американың дүние жүзін монополдайтын жиһангерлік, империалистік, жауыздық, монополиялық, әділетсіз саясатының кесірінен өстіп жатыр. Біз міне дүние жүзінде әділдікті орнату үшін біз міне қорықпай тұрып осылай істеп жатырмыз. Біз жаңағы Америка империализмін, Америка капитализмін тізе бүктіреміз деген сияқты сөздер Қытайдың әлеуметтік желісінде, ресми, бейресми ақпарат құралдарында бұл дүрілдеп тұр. Ал Трамптың бірінші кедендік салығын 34%, сосын фентанилге қосқан 20%, өстіп көтеріліп, ең соңында жаңағы 64%, одан 124%, ең соңында жаңа 125%, сосын 145% болған кедендік салығы Қытай билігі мың жерінен басында жасырып жапқанмен ең соңында Қытайдың бүкіл тауар өндірушілері зарлап жылап аңырап, Америка тараптан болған салықтан біздің бизнесіміз бұлай болды деп әлеуметтік желіде Қытайдың жаңағы ұлттық қауіпсіздік мекемелерінің мың жерінен тидау салғанына қарамастан Қытайдың әлеуметтік желісінде тауары кедергі ұшыраған өндірушілердің, экспорттаушылардың, тасымалдаушылардың, сыртқы саудамен Америкамен қатысы бар, тіпті кеме тасушы компаниялардың, сол тауардың өзін тіке өндіретін, немесе соған керек жарақты өндіретін, қысқасы тікелей немесе жанамалай сол Американың нарығымен қатыстылардың зарлаған видеосы қазір бүкіл Қытай әлеуметтік желісінің бетін алып кетті. Бүкіл Қытайдың әлеуметтік желісінің бетін сол алып кетті. Бұны Қытай ұлттық қауіпсіздігі тосайын деп те тоса алмай қалды. Тыйым салайын деп те тыйым сала алмай қалды. Себебі бірден екіден шыққанын қама бүркітіп қорқытқанмен бүкіл Америкамен бизнесі бар, қатысы бар, және солармен бизнесі бар, қатысы бар адамдардың барлығы зарлап кеткен кезде Қытайдың әлеуметтік желісінде оларды тосу мүмкін болмай қалды. Мысалы, Америкаға көліктің керек жарағын өндіретін компания
банкрот болды дейік, образдап айтқанда. Енді көлікте қанша жабдық бар? Доңғалағынан тартып, оның бентінен тартып, алдыңғы әйнегі, екі жақтағы артты көретін екі терезесі, артқы әйнегі, қысқасы есептей беріңіз. Оның камерасы, ішке қоятын, салонды түсіретін камера, алдын арттын түсіретін камера, оның ана шыныры, мына шыныры, қысқасы ойлай беріңіз. Қытайдың өндірмейтін заты бар ма? Көліктің бөлшектері туралы. Мысалы, Германияның қымбат көлігі мен Жапонияның қымбат көліктерінде де мына орыстар айтатын ветеранка тақпай ма, не дейді білмеймін. Ветерник дей ма, неге дождик демейді білмеймін. Мына көліктің терезесінен жаңбыр жауған кезде жаңбырды тіке көліктің ішіне кіргізбей бүйтіп терезенің сыртын бүйтіп қағатын, әйнек ішінде тұрады, бірақ сыртында бүйтіп қоршап тұратын қалқима бар ғой. Енді ол жел тосу үшін емес, ол жаңбыр тозу үшін арналған ғой. Жаңбырлы күні терезеңді ашып ауа ауыстырып тұруға арналған. Не деуші еді соны? Соғанға дейін Қытай өндіреді. Баяғыда мен соған таңырқайтымын. Осыны өндірген сол Тойоталар, Американың Lexus'ы, мынау Мерседестер, неге ақыры осы көлігінің осындай шұрым-бұрымын өзі өндірмейді екен деп таңырқайтымын. Соның сол сияқты бөлшегінің барлығын Қытай өндіреді. Енді қараңыз, осы әрбір бөлшекті өндіруші және сол бөлшектің бөлшегін өндіруші, оның бөлшегін өндіруші, оның бөлшегін өндіруші. Немесе соның кем дегенде бояуын, сырын өндіруші. Қысқасы соның барлығы банкрот болғанда Қытай әлеуметтік желісі ақыр заманды орнатып жіберді. Неге? Енді ары қарай ешкім тоса алмай қалды. Қытайда не интернетті басып бүтін жауып тастап мау заманына қайту керек? Немесе жаңағы зарлаған, жылаған сауда жоқ, өндіріс жоқ, тауарымыз тоқтап қалды, зауытымыз жабылып қалды, жұмыссыз қалдық. Аңырап, енді мен қайтем, мына жаста жұмысым тоқтады. Мен банктен бәлен кредит алып едім, міне тауарымды енді өндіріп болып Қытайға, Америкаға экспорттайын десем, мына 145-ті кедендік салық келді де, менің тауарым міне қазір мынау Қытайдың Шанхай портында қаңырап тұр. Ал ол порт менің мына бүкіл вагон тауарымды сақтаған үшін бәлен ақша төлейді. Не, мен мына тауарды жөткеп қайтадан зауытыма әкетуім керек, қамбаға. Не, мына портта тұру керек. Немесе мына мен тауарды қысқасы қоқсыққа тастауым керек деп жылап отырған қытайларды Қытайдың интернет бақылайтын полициясының өзі тоқтата алмай тұр. Енді Трамп соны көрмей отыр ма? Мен көріп отырғанда көріп отыр. Сіз көріп отырғанда көріп отыр. Біз осыған дейін бірнеше мәрте Қытайдың әбден дағдарысқа ұшырағанын, бұл Американың кеден салығы бүкіл Қытай экономикасының тас-талқанын шығарғандығын дәлелдейтін видеоларды аударып отырып жарияладық. Аударып отырып жарияладық. Қалалар қаңырап қалған, инвесторлар кеткен, зауыттар тоқтаған, экспорттаушы компаниялар тоқтаған, көлік тасымал компаниялар тоқтаған, порттарда, пристандарда кемелер қаңтарылып тұр. Тіпті жай мына зауыттан тауарды алып, ана жерге тасып беретін КамАЗ шоферларына дейін жылап отыр. Кредит алып, мына КамАЗды алып едік, жүк көлігін алып едік. Енді мына Американың саудасы тоқтаған кезде мен таситын тауарда тоқтап қалды деп жылап отыр. Жұмысынан айырылған жұмысшылар, олар жылап отыр. Енді соны Трамп көрмей отыр ма? Көріп отыр. Трамптың мақсаты Қытайдың халқына бір сигнал жіберу. Ол алды да енді қайтадан Қытайда өндіретін электрондық жабдықтардың ішінде санаулы бір бөлігіне кедендік салықты кемітіп жеңілдік беремін деді. Енді ол Қытай, мен біліп отырмын, енді осы бүгін түн ба, ертең ба, немесе осы дәл қазір мен сөйлеп жатқанда ма аңырап кетеді. Әлгі саладағылар қуанып, алақайлап, Құдай деп шырағын жағып бұтқанасына табынып, шоқынатыны болса шоқынып, міне біз, міне Құдайға шүкір тауарымыз жүрді. Ағайындар, мүмкін сендерге де жүріп қалатын шығар дейді. Қытайда мына сауда бизнес ақпараттарда бұларда бір қызығы бар. Мысалы, киім өндірушілер болса, киім өндірушілердің одақтастары болады. Бояу өндірушілер болса, бояу өндірушілердің бір коммунитиі, тобы болады өздерінің әлеуметтік желіде. Сөйтіп олар бір-бірімен ақпарат ауысып отырады, мысалы. Міне қызық болғанда сондай болады. Сол топтары болады. Енді өз алдарыңызға елестетіңіз, мынау Талдықорғанның, Алматы Талдықорғанның таксистерінің өздерінің WhatsApp группасы бар ғой, сондай тұр. Алматы Талдықорған, Талдикурган деп тұратын таксистердің өздерінің WhatsApp группасы болады. Танысына қоңырау шалады. Менде 4 адам болды.
бір адам асып қалып еді, соны сен алшы.